Армысыздар, эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мейірлан Алтынбек. Бүгін Ақтөбе облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотында Емшан компаниясының президенті Мейіржан Өндіргеновтің ісі бойынша алдын ала тыңдау басталу керек болатын. Алайда басты айыпталушы Өндіргеновтің ауырып қалуына байланысты тыңдау кейінге шегерілді. Бұл туралы облыстық соттың баспасөз қызметі хабарлайды. Мейіржан Өндіргенов ұйымдасқан қылмыстық топ құрып басқарды, аса ірі көлемдегі алаяқтықпен айналысты деп айыпталып жатыр. Емшан компаниясының құрамына кіретін автопарк жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директоры Ербол Әділовке қылмыстық топтың мүшесі болып, аса ірі көлемдегі алаяқтықпен айналысты деген айып тағылған. Екеуі де қамауда отыр. Тергеу нұсқасы бойынша олар зейнеткерлер мен мүгедектердің жолақысы үшін бөлінген мемлекеттің 4,5 миллиард теңге қаржысын жымқырған. Қылмыстық іс сотқа 31 наурызда түскен. Хабарымыз жалғастырамыз. Зейнеткерлер қоғамдық көлікте тегін жүру құқығынан айырылды. Бұл туралы бүгін автопарк серіктестігінің заңгері Руслан Жылқаманов жолаушылармен, жүргізушілер және кондукторлармен өткен кездесуде айтты. Жиынды қалалық тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасы ұйымдастырып, тасымалдау тәртібін түсіндірді. Сонымен қатар қоғамдық көліктерде жиі кезігетін заң бұзушылықтар мен заң бұзғандарға салынатын айыппұл түрлерін түсіндірді. Себебі 2 жылдық мораторий аяқталды. Санитар мамандар тексеруді бастайды. Бүгін қалалық тұтынушылардың құқықтарын қорғау басқармасы арыз қой жолаушыларды, жүргізушілер мен кондукторларды жиынға шақырды. Автопарк серіктестігінің ғимаратында өткен жиынға шаһарымыздағы екінші жолаушы тасымалдаушы компания Ақтөбе қаласының жолаушылар автокөлігі кәсіпорны келуі тиіс еді, бірақ оларда төбе көрсетпеді. Қоғамдық көлік қозғалысы мен ондағы тәртіпке жауапты бар адам жиналған тұста санитар мамандар ережелерді түсіндірді. Себебі 2 жылдық мораторий аяқталып, енді жоспар бойынша тексеру жұмыстары жүргізіледі. Тазалықтан басталып, маршруттар арасындағы қашықтықтың сақталуы да мұқият қадағаланады. Келген кезде дұрыс басқаша сөйлеу, яғни сөйлеу ретін дұрыс қолданбау, сосын жаңағы көбінесе дөрекілік сөйлеу, сосын нелерде көрсетілетін қызметте көп музыканың, яғни дыбыстардың қатты шығуы, немесе газ иісінің болуы деген сияқты осындай шағымдар темекі шегу салонда. Алдын ала жасалған тізім бойынша заң бұзушылықтар көш басында рөлде отырып темекі тартатын жүргізушілер тұр. Дыбысы қатты музыкада жолаушылардың жүйкесіне әсер етеді. Көктем мен күзде су шашып, кез келген жерге аялдап, кешкі сағат 9-дан соң тоқтап қалатын автобустарда көп. Санитар мамандар 20 жолаушының 20% өз құқықтарын мүлде білмейтінін айтып жар салды. 15%-ның жолаушылар тасымалдаушылардың жұмысына көңілі мүлде толмайды. Кондуктор уже выбегает. Космос создал уже айтып атады уже. Остановка даже полностью автобус остановится. Сосын барып есікті ашу керек. Сосын барып адамдар түседі, мінеді жаңа жолаушылар. Есік жабады, сосын барып жүру керек. Әне штраф бар, бір МРП-дан төлеп тұрсаңыз. Әр сөзді мұқият тыңдап, талдау жасаған автопарк серіктестігінің заңгері Руслан Жылқаманов сезікті бұрын секіредінің кебін киді. Ол автобус кез келген жерге тоқтаса, жолаушының өтініші, салон ішіндегі орындықтар жыртылса, жастардың әдепсіздігі деп ақталды. Ол сөз арасында мәслихат депутаттарының азаматтардың жекелеген санаттарының қалалық қоғамдық көліктерде тегін жүруі туралы шешімнің күші жойылғанын, құжаттың басылымға шыққанын мәлімдеді. Енді бәрі жолақы төлейді. Сегодняшнего дня вступает в силу решение, оно уже опубликовано в Октябрьском вестнике. Бүгін газетке азаматтардың жекелеген санаттарының қалалық қоғамдық көліктерде тегін жүру туралы шешімінің күші жойылғаны туралы басылып шықты. Енді зейнеткерлер де жолақысын төлейтін болады. Бізге биыл ешқандай да субсидия бөлінген жоқ. Бәрін өз қаржымызға ақысыз тасымалдап келдік. Енді тегін жүруді жою арқылы автобус ішіндегі олқылықтарды түзеп, қоғамдық тасымалды жақсартатын боламыз. Бұл жиында көп сұрақтың жауабы табылмады. Себебі жиналысқа қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, автомобиль жолдары және жолаушылар тасымалы бөлімі мүлде шақырылмады. Тасымалдаушылар болса, автобустардың аялдамаға жиі кешігіп келетіні қала ішіндегі тас жолға байланысты деп отыр. Айта кетейік, егер шағым арыз жазар болсаңыз, қалалық тұтынушылардың құқығын қорғау басқармасы әлеуметтік желілер арқылы да арыздарды қабылдайды. Алтынай Сағындықова, Жасұлан Жұбай, Тәулік.
Мамандар облыста соңғы 2 жылда отырғызылып, қараусыз қалған жасыл желектерді есепке ала бастады. Былтыр облыста 55 мыңнан астам тал отырғызылған. Биыл олардың саны 58 мыңнан асуы тиіс, ал ертеңнен бастап бір ай бойы 26 мың шыбық егіледі. Ертең еліміз бойынша орман отырғызудың ұлттық күні айлығы басталады. Өңірімізде биыл 58 мыңнан астам түп көшет отырғызылады. Бір айлық аясында отырғызылатын 26 мың түп. Ең көп жасыл желек отырғызатын аудандардың көш басында Мұғалжар, Мәртөк және Шалқар тұр. Бұл туралы бүгін облыстық табиғи ресурстар және табиғатты реттеу басқармасының мамандары мәлімдеді. Соңғы 2 жылда облыста 100 мыңнан астам көшет отырғызылған, алайда олардың дені қараусыз қалып, қурап кеткен. Сол себепті мамандар облыс аумағында жасыл желектерді түгендеуге кірісті. Облыс аумағындағы жасыл желектердің санын нақты түгендеу тапсырылған болатын. Сонымен қатар қураған ағаштар тіршілігін жойған, әртүрлі факторлардан жаңа зақым келген ағаштарды түгендеп, оларға күтім жұмыстарын жүргізіп, орнына басқа көшеттерін егуге тапсырылып, биылғы жылға 58 мың түп ағаш отырғызу тапсырылды. Облыста орман шаруашылығы мекемелері 20-дан астам ағаш түрін өсіреді. Тәлімбақтардағы өсірілген екпе материалдардың санын көбейту алдағы жоспарлар қатарында тұр. Ал орман отырғызудың ұлттық күні айлығына қатысамын деушілер үшін ертең Орда базарында жасыл желектер жәрмеңкесі өтеді. Өз өлкемізде өсірілген қарағай, шырша, қайың, терек, үйеңкі көшеттері сатылымға қойылады. Біздер кәсіпкерлік басқармасымен бірігіп 11-ші шағын ауданда Орда базарында екпе көшеттерінің жәрмеңкесін өткізгелі отырмыз. Ол ертең 16 сәуір күні сағат 9-да басталады. Сол жерде жаңағы қажетті көшеттерді сатып алуға болады. Сонымен қатар облысымыздың орман шаруашылығы мекемелерімен тәлімбақтарында өсірілген ағаш көшеттері сатылымға шығарылып отыр. Қажетті деңгейде қамтамасыз етуге мүмкіншілік бар. Өңірімізде орман қорының ауданы 980 мың гектар жерді алып жатыр. Оның 52 мың 300 гектары орманмен көмкерілген. Шаһарымыздың үлесінде 9 мың гектар бар. Алда орман қорын арттыру көзделіп отыр. Сондай-ақ биыл қаламызда көлемі 2600 гектар жерді құрайтын жасыл аймақ құру жобасы іске асырылады. Әсел Салимова, Жасыл Жұбай, Тәулік. Бүгін Ақтөбеде ашық аукцион өтті. Оған 10 жер телімі қойылды. Бұл жолы сатылымға шығарылған жер учаскелері ауыл шаруашылығымен айналысуға арналған. Толығырақ Жанар Датқызының репортажында. Благодарный ауылдық округіндегі 10 гектар суармалы егістік жердің бастапқы бағасы 170 700 теңге болса, аукцион барысында 1 миллион 700 000 теңгеге дейін көтерілді. Сатылымға қойылған жерлер жайылымдық суармалы егістіктер. Аукционға алғаш рет қатысқан Жасұлан Қазкелді жер жыртып, дәнді дақылдар егуді жоспарлап отыр. Аукцион біз халқымызға маңызы өте зор. Бұл үлкен мүмкіншілік. Себебі алшын түрінде өткен аукцион өте ыңғайлы. Бұл дейтін мүмкіншілік алып қалған жағдайда адамдар өздеріне жаңа қажеттісімен егін егіп дами бастайды. Үшінші лотты 1 миллион 700 000 сатып алдық. Сауда ағылшын әдісі бойынша өтті, бастапқы баға біртіндеп көтерілді. Кейбір жер телімдерінің бағасы соңғы сатылымда өзінің әуелгі құнынан 10 есеге асып түскен. Шарт бойынша сатып алушы келісім шартқа қол қойғаннан кейін 5 жұмыс күні ішінде жалпы бағасының 50% төлеуі тиіс. Ал қалған сомасы аукцион өткесін 30 тәулік ішінде өтеледі. 2 миллион теңге екінші қатысушы. 2 миллион теңге екінші қатысушы. 3 Бұл осымен шаһарымызда өткен үшінші аукцион. Бұған дейін сатылымға шығарылған жерлер кәсіпкерлік мақсатында дүкен, монша, дәмхана құрылыстары үшін сатылған болатын. Ашық өткен шараға сарапшылар да қатысты. Жер сатудан түскен қаржы қаланың әлеуметтік қажеттіліктеріне жұмсалмақ. Келесі аукцион мамыр айында өтеді. Қала әкімі баспасөз қызметінің мәліметінше, жылдың соңына дейін барлығы 200 жер телімі сатылымға шығарылмақ. Жанар Датқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Әлия пәтер иелері кооперативіне қарасты үйлердің тұрғындары бүгін сенбілікке шықты. Халықтың көбі жұмыста. Сол себепті зейнеткерлер қолдарына сыпырғыш, күрек алды. Аулаларды жинап, балалардың ойын алаңдарын ретке келтірді. Сенбілікке тұрғын үй инспекциясының басшысы Жұлдызбек Бейсенбен де қатысты.
Вера Сағындық қызы Әлия пәтер иелері кооперативін көп жылдан бері басқарып келеді. Ұжым қарамағындағы 15 үйдің ауласының тазалығы осы кісінің арқасы. Айқайлап жүріп, жай айтып әйтеуір халықты сенбілікке шығарады. 15 үйге тазалық кестесін жасаған бүгін 3 аула жиналды. Очень плохо наши жильцы обращаются. Кому бы не скажи, хоть с дивана подымай, ни один не подойдет, ни один не сделает субботник. Халық сенбілікке шыққысы келмейді. Диваннан тұрғызу қиын. Кейбіреулері үйіндегі қоқысын терезеден лақтырады. Енді бір қоқыс толған қапшықты үйдің кіреберісіне дәлізде тастап кетеді. Аулаға шашып тастайды. Сыпырушының еңбегін бағаламайды. Жұмыстан қолы босаған үйде отырған 10 шақты адам түске дейін ағайынды Жұбановтар көшесіндегі нөмірі 284 үйдің ауласын таптыйнықтай етті. Балалар алаңының қоршауларын бояп, әткеншектерді сырлады, талдарды әктеді. Еңбекші ұжымға сәлден соң қалалық тұрғын үй инспекциясы бөлімінің басшысы Жұлдызбек Бейсенбин қосылды. Қолына күрегі алып, ағаштардың түбін қазды. Әкімдік өкілі ақтөбеліктерден сенбілікке белсенді түрде қатысуды сұрайды. Қала тұрғындарына және пәтерлік кооперативтің төрағаларына барлығы белсенді қатысып сенбілікке жұмыс жасау керек. Мына өзіміздің қаламыз, тұрған жеріміз, тұратын ауламыз, тұратын үйіміз деген сияқты. Және де тек представитель КСК-лар емес, КСК-ның жаңағы жұмысшылары емес, барлық тұрғындарға қатысуға шақырамын. Ертең қалада үлкен сенбілік өтеді. Аулалардың тазалығын арнайы құрылған мобильді топ тексереді. Үйінің айналасын жинамаған тұрғындарға 20, ал кеңсесінің жан-жағын ретке келтірмеген заңды тұлғаларға 40 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Тазалық шаралары Ақтөбеде мамырдың 31-іне дейін жалғасады. Гүлвира Сейтенова, Алексей Оразов, Тәулік. Күйзеліске қарсы тұра аласыз ба? Бүгін Марат Оспанов атындағы Батыс Қазақстан мемлекеттік медициналық университетінің студенттері ұйымдастырған акция осылай аталады. Болашақ дәрігерлер қала тұрғындарына стресстен арылудың жолдарын түсіндіріп, тәттілер таратты. Күнделікті тіршілікте қабағы түйулі, көңіл күйі жоқ адамдарды жиі кездестіреміз. Автобусқа мінсек немесе кезекте тұрсақ, мұндай адамдар жеткілікті. Бүгін болашақ дәрігерлер ақтөбеліктерге көтеріңкі көңіл күй сыйлауға тырысты. Олар көшеде өтіп бара жатқан кездейсоқ адамдарды құшақтап, оларға шоколад таратты. Күйзеліске қалай қарсы тұруға болады? Балмұздақ жеңіңіз, жақыныңызбен бөлісіңіз немесе мың бұрала билеңіз деп кеңес береді жастар. Таза ауада көп серуендеу, сол сияқты дұрыс тамақтану және қалыпты деңгейдегі ұйқы ол стресске түспеудің алдын алады. Сізде стресс болды ма? Болған жағдайда сіз одан қалай арылдыңыз? Деген сияқты сұрақты сауалнамалар жүргізіп, өзіміздің шоколад сияқты тәттілерді ұсынып жатырмыз. Машинада және автокөліктерде және магазин болсын, театрлық қоғамдық орындарда көретін болсақ, олар агрессивный түрде болады, өз-өзін ұстай алмайды. Медициналық түрде келетін болсақ, психоз несі қосып тұрады, олар өздерін ұстай алмай, адамға шабуыл жасауы мүмкін. Кішкентай ғана соқтығысып кетсеңіз болды, әрі жүрсе инеге аяғымды басасын, тағы да басқа. Сосын барлығы жұмыс басталып кеткен қарасаңыз. Өзінің баласын да тәрбиелеуге уақыт жоқ үйінде. Кілең күйзелісте асығыс өсігіс жүрген адамдар. Сосын автобусқа мінгенде де байқайтын шығарсыздар да, бір-біріне айқайлап ашуланып, кейде кондукторлар сдачаны бермей қойып жатса да біз айқай шығарамыз. Ол не үшін? Қазір қоғамдағы қоғам бұзылғандығы және де стресстің көптігі, күйзелістің көптігі. Депрессия түскен ол дұрыс емес. Ол адам күйзеліп, одан қата ауруын қоздырып, рак ауруына және тағы басқа ауруларға әкеп соқтырады. Алдымен жалпы сабырлық сақтау керек күнделікті. Одан кейін әлемге жаңаша көзбен қарау керек, өзінің бала-шағасының қылықтарына, мейірімділіктеріне қарау керек. Оларды сүйсіне білу керек. Дәрігерлердің айтуынша, ауруханалардың күйзеліс бөліміне күніне кем дегенде 10 шақты адам түседі. Олардың жас ерекшеліктері де әртүрлі. Ал күйзелетіндердің 80% әйелдер. Олардың арасында мемлекеттік қызметкерлер, жұмыссыздар мен қайғылы жағдайға ұшырағандар бар. Психологтардың айтуынша, адам әуелі сабыр сақтап, қиындықты жеңе білуі тиіс. Это очень важно умение. Әр адам ертеңгі күніне сенуі тиіс. Өмірдің уақытша сынағына мойымауға тырысу керек. Бүгін біздің студенттер көшеде өтіп бара жатқан адамдарға аз да болса көңіл күй сыйлауға тырысты. Үнемі күліп, сабыр сақтап жүруді кеңес етті. Көңілді акцияға 50 студент қатысты. Олар бүгін қала тұрғындарына 2 келі кәмпит таратты. Стресске қарсы тұруға бағытталған шара алдағы уақытта да жалғасын таппақ. Жанар Датқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Жұманың басты жаңалықтары осындай, демалыс жемісті өтсін.